барлығына қайырлы күн. Бүгін 10 ақпан, жұма. Республика сарайында Хассақ этнофольклорлық топтың группаның концерті, жеке 10 жылдық концерті бола жатыр. Соған бара жатырмыз. Нормально тұрмын ба? Нормально тұрмын. Ортасында. Давай. Кеше Алматыға қар жауды. Қары еріп, бірақ ауа райы өте жылы. Бас киімсіз алда ашып қойып дегендей. Короче, концерт басталайын жатыр деген ойдамын. 10 минутқа кешігіп жатырмық. Бірақ көреміз. Қос жүрсе білейін. Осындай жоғары деңгейде бастау алған концерт 2 сағатқа созылды. Концертте топ өзінің шығармаларын әртүрлі коллаборация жасай отырып орындады. Атап өтетін болсақ, Айри, Ұшқын, Маченский, Ұлытау және Сақ Саунд симфониялық оркестрінде қоса кеткен жөн болар. Және арасында халық та бар, себебі бәріміз бірге қосылып, Ұшқынмен бірге ән айттық. Ең қызықты сәт бұл концертте өнер көрсеткен әншілердің дайындық барысында домбыра тарта алатыны анықталып, Ұлытаумен бірге күй шашу тарту еткендері.
Machensky, aynen Uşkun Jamalbek, Ayşat Şarıp, Abdülhayhan Bilsegov. Қазақтың Концертimiz аяқталды. Мына жақта Ержан ағайымыз суретке түсіп жатыр. Ал мынау Ержан ағайдың балалары. Және жұбайы Айнұр апай. Апай қалай? Кішкентай ұйықтап қалыпты. Ұйықтапты ма ақыры? Шошыған жоқ па дауыстарға? Әже бір-екі айғайлады, шыңғырды, шапалақтады. Соңында Ертуған Фараби сазы ансамблінің бас домбырашысы деп. Вот сондай не таныс болыңыздар иә. Айнұр апай. Бұйса YouTube-қа білесіз ғой, YouTube-қа салам ғой мен. Солай концерт күшті болды. Айша әлі басты мақтылар бәрі күшті болды. Мықты. Басты күшті болды. Вау дейді. Оператор жігіттерге рахмет. Тамадаға балама рахмет. Астап тұмызға бекере бішкім істеген жоқ па? Бұндай вообще болған жоқ вообще ана. Омырайын ойнап кеткенде күшті болды бәрінің Иә, ол аяқ астынан туып, шынымен сол аяқ астынан туып келген. Дайындық барысында ол сұрамай ма еді андай мұндай айыр әкесі шынымен? Мачинский Ол тамадан. Он вообще қалай, как неге жоқ, домбырашы ғой. Вообще қалай идея қалай кетті деймін. Ол Мачинский тау адам дейді. Алайық деген. Түсірмей ақ қой. Осындай форматта әдемі. Все шығасыздар ма апай? Адам кішкене әдесін деймін, бесін әдес кетем бар. Аты нем таппамын шақырсын тұрғын адам үшін.